сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап лайк басып арнама тіркелуді ұмытпаңыздар шұғыл жолға жиналды бұл бөтен қалада ет жақын таныстары болмаса да курстастарын құлағдар етуге тиіс қой ең құрығанда ал құлағдар еткенде не айтады аяқ астынан елде жоқ ертегі ойлап табама. және онысына мына жұрт иланса жақсы анасын ол дүниеге атандыруға болар еді салмақты дәлел бірақ жүрегі дауалап ондай қиянатқа қалай дәті барады ертең шындықтың беті ашылған тұста сол батылдығы үшін біреулердің теріс қарағаны былай тұрсын қарасайдың төбесі анадайдан көрінгеннен ат тондарын ала қашпастарына кім кепіл сөйтіп түптің түбінде анасына жаны ашымаған сатқын ретінде дос шағынан түгел айырылып шүлдегі жапырақсыз жиде ағашындай жалғыз қалмасына кім кепіл үн түнсіз жоғалып кету тағы ыңғайсыз оның үстіне қарасай кеудесін сүйретіп соңғы курске әрең тияқ іліктірген көптің бірі болса сөз бар ма оқу озаты екі үш күннен соң диплом қорғау қарбаласы басталады университет оқытушылары көпке үлгі болсын деп алдымен қарасайды оққа байлайтындары белгілі сақтықта қорлық жоқ осындайда министрліктің жауапты департаментінен жылтырақ папкіні қолтыққа қысқан әлдекімнің сымдай тартылып боп боз өңі одан әрі сұрланып дүниені тіреп тұрғандай шірене басып дәл диплом қорғайтын күні сап ете қалатынын қайтерсің өкіл өкілдерге өстіп ойламаған тұстан топ ете түскен жарасады міне сондайда біз оқытқан болашақ маманды көріп алыңыз деп ялмай қызармай қарасайда, алға оздырып арқасынан қақпас па ал сол қарасай көптің үмітін ақтайды деп үкілеп жүрген қарасай айдың күннің аманында жер бетінен үштігөйлі жоғалып кетсе қайдан іздейді іздегенде қайдан табады жатақхананың қуыс қолтығын тіміскілегеннен не шығады тапқан табысты біреулермен бөлісе алмай боқ дүниеге аш көздене қарап ақыры бүгінгі күннің басты жыры көзбе көз қастандықтың құрбаны болды ау дейін десеңіз қарасайдың алқын жұлқын бизнеспен айналысқаны шамалы қарабайыр тіршіліктің құлы бір тоға азын аулақ қаражатпен күн көрген қарапайым студент түрме төңіректеудің де реті жоқ көзге көрінбейтін жырынды топтың намысын жыртып түн жамылып қала сыртында оңашада күш сынасатындардың да сапынан емес ауруханаларды да адақтап шығуға болар еді Бір қарасайдың жүргіл сол нағыз тепсе темір үзетіндер шағы түнімен дөңбекішіп ұйықтай алмады қызыл кірпіштен қаланған жатақхананың сыры кеткенімен есігі өмірі жабылмайды сарт сұрт біреу кіріп біреу шығып жатады темір керуетті сықырлатып ұшып түрегелді жанындағылар өліп қалғандай шырт ұйқыда осыларды да дос жолдас дейді ау ішінен ашуланып айқайға басқысы келіп келіп тұрды да өз өзін әзер тежеді қарасайдың кешелі бері қабағы түйіліп тірі жанмен шешіліп сөйлеспей томаға тұйық күйге түскендігін неге аңғармайды бұл сорылар. әлде өзгенің қайғысында шаруам не өзім аман болсам болғаны дейтін сезімсіз түйсік сірә мыналардың да жан дүниесін жаулап алғаннан сау О қарасай қарасайдың жүрегі бітім болмысы ерекше жаратылған ба сонда тырнақтай кір қоқысты алмай морт сынатын таңғышыққа шомылған гүл қауызы бар ау қарасай өзін соған ұқсатар ма еді осы жолы әлде иненің жасуындай шаң тозаңға кірпідей жиырылатын үлбіреген ақмақта. немесе өзінің жұмыртқасы болмаса да терек басындағы ұяға керіліп созылып мысықтабандап жылжыған жыланды көрсе ауаға әлініп қалған қара ноқаттай қанаттарын дамылсыз қағып безектейтін бос торғай жә жә мұның бәрі мөлдіреген поэзия сірә мұндай тұнықтықты бастарынан өткізіп алған секілді ғой баяғыда ендігісі өңшең проза ауыр анау мынауға илікпейді өзіне ғана есеп береді өзімен өзі ғана сырласады және мені аяқ астынан жарылқап деп өзгелерден де рақым дәметпейді не не дейді қарасайдың мына сандырағы не сандырақ өзіне тиесілі базарлықтан құрқалған бала секілді неге бұртияды мұнысымен не айтпақ нені түсіндірмек эх мына ұйқыдан өлген сполыштардың бірі қарасай кешкен қасіретке душар болса қойшы болмай ақ қойсын бұл жүрегін қолына алып сол сәтте солай қарай дедектеп жүгірер еді ғой бір нәрсеге бәлендей қорған бола да оның жан жарасын бүтіндей жазып жіберуге қауқары жетпесе де өбектеп асты үстіне түсіп соның жанынан табылар еді ғой сөзбен демесе де бірдеме айтар еді ғой әйтеуір үнсіз қалмайды ал мыналар қарасайдың астан кестен жан әлемін түсінуге тым орашала. Мақұрым. мұсылман баласы боп бірінің селт ететін түрі байқалмайды қарасай сонда өткен дәуір шеңберінен шығалмай жүрген әлі күнге дейін кітап сөзіне сенетін әлі күнге дейін жата жастанып кітап оқитын ал көкіректі сол еткізетін оқыс оқиғаға тап келгенде жылап жіберуден да тайынбайтын болбір өмірге икемсіз жандардың сортынан ба солай ма жо жоқ мұныңыз қарасайдың намысына тиетін әрі көрер көзге қиянатқа итермелейтін жала қарасай да өлетін жерін біледі өткір әлдекімнің мылжыңын көтере алмайды түптеп келгенде басынан сөз асырмайды соған орай біреуге де есесін жібермейді қайсар керекті жерінде қыңыр беткей. осы жолы осы жолғы осалдығын өзі де түсіне алмады біреулерден жылы сөз естісем дейді жылы сөз ала құйын долы желге душар болған қайран дүние ай мінекей осы күндері адамға керектінің бәрі төңірегінде толып тұр көңілің соққанға қамшы сала бер тек бір ғана нәрсе жетіспей, жүрек жібітерлік қайран жылы сөз қай тозаңның астына қалдың тұншығып мына топастардың бірінің бүйірін түртіп жіберіп бастан өткен оқиғаның бәрін өзі баяндап берсін бе содан бір нәрсе өнсе бір түрлі айтудан тартынбас ау бірақ бір ересен күш аяқ қолын байлап матап ілгері қарай ататпайды бір түрлі біреудің жәдігөй ішінде жылан қарағы жоқ құр сылдыр аянышын сұрап алатын секілді тұла бойы дір ете түседі одан гөрі өлігін көрсетпей қайда жоғалғандығын да сездірмей осы түннен қалмай қарасын батырғаны абзал күйіп бара жатса дипломды бір жетіден кейін қорғар келесі жылға қалдырса да өздері біледі таңға дейін көз ілмейді екен ендеше бекерге жан қинаудың қажетіне. не сыртқа шығып кішкене бой жазғаны жөн болар үстел үстіндегі қалай шайнектің суық шайын ұртын толтырып бір жұтты екі жұтты түн ауасызда, өткінші жауынның иісі сезіле ме қалай төңірек тып тыныш жатақхананың төртінші қабатындағы шеткі терезеден әлдекімдердің түсініксіз масайраған дауыстары естіледі сірә біреудің туған күнін тойла жатқан болар төртінші қабатта философтар тұрады өңшең мықтының балалары түн қоңыр салқын жайлы болса да костюмінің жағасын көтеріп жатақханадан әрірек алыстағанды жөн көрді жолай ұшырасқан біреуден бір талшылым сұрап алды онысын ақырына дейін шеге алмады қақалып шашалып мазасы кетті кішкене жылғаның жағасына жетіп қой тасқа құйрығын қойды арық көзі ашылмаған да сондықтан таудан құлап арындап ағатын тұнық судың да көкірегі шерге толы қоқыс кедергілерден итініп сұғынып өтем деп ақ шаршаған діңкелеген ал былайғы тірліктің қағанағы қарық сағанағы сарық соған бола жүйке жұқартып жатқандар жоқтың қасы сіз қарасай мырза неге бүйтіп мазасыз күй кешесіз а? аршылмаған арықтан қысылып қымтырылып аққан тұма бұлақтың көмейі салдыр гүлдір сұрайсыз несіне сұрайсыз мұндайда іштей ұғысқанға не жетсін мен де табиғаттың төл перзентімін ғой бәлкім менің жәрдемім тиер иә менің жанымда адамдар түсініп болып енді сен қалып едің адамдар адамдар дейсіз ә. қазір түн абыр сабыр алыста осындайда іштегі шерді ақтарып бір жеңілденіп қалыңыз жүрекке жүк түсірмей жүрекке жүк түсірейін деп жүрген кім бар бұл оқыстан жабысқан кесел міне содан бері басым бір жақта аяғым бір жақта кеуде сүйреткен құр сүлдемін сіз секілді нар жігітке бүйтіп мүжілу жараспайды жарасым тілеген жайым жоқ бірақ жүрегім алып ұшып бір жамандықты сезеді е түсінікті түсінікті махаббат дертіне шалдықтым деп ашық айтпаймынсыз салғаннан махаббат үйреншікті әуен ғой жегір мен үшін ол үйреншікті әуен емес өмірім тұйыққа тірелген тәрізді кешелі бері сүйіктің ажалдан аман ғой әйтеуір ажал ажал құшпаса да соған жақын биыл ақжарқын екеуміз күзге салым шаңырақ құруға уәде байласқанбыз ол мені сүйеді бұл жай сөз емес екеуміздің арамыздағы махаббат сезімін мен бәрібір жеріне жеткізе айта алмас тілім жетпейді бір бірімізге мектеп партасынан ғашықпыз қос аққу тәрізді едік ол биыл облыс орталығындағы медучилищені үздік бітірген жолдамамен қызылқұмның қиян шетіндегі бір ұжымшарға жұмысқа жіберіпті міне менің оқу бітіруіме де бір ай қалды ертең жиын терін аяқталады елдің шаруадан қолы босайды күзге салым үйленеміз деп жүргенбіз содан созғалақтайтын есі бар сол ұжымшардың есалаңдау бір трактор ақ ақжарқынды құрбысының үйінен түнделетіп тысқа шыққан мезетте жеңіл мәшинесімен басып әкеткен басып әкеткен иә ауыл әрі қараңғы ғой кейбір қыздар осындай оспадарлықтың құрбаны боп кете барады кеше ауылдағы тұрсынбай досым болған жайды бастан аяқ баяндаған шаруа осы жә түңілме де күрсінбе Ақ жарқын барған жерінен бақыт тапсын кім кімге де бала махаббаттың қайғыдан басқа берері шамалы олардың бай болып барша мұраттарына жеткендері де шамалы сирек тіпті саусақпен санарлықтай сіз де солардың бірісіз өткенге салауат махаббат жолын қайтадан бастаңыз түр тұлғасы келіскен әдемі жігітсіз Ие қақсаң қыздардың өзі жетіп келеді қасыңызға таңдау сіздің жағыңызда басыңызды көтеріңіз өз өзіңізге мықты болыңыз Бүгде ойлардан арылыңыз қарасай бұлақ басынан ұшып тұрды да алқынып жатақанаға қарай жүгірді есік ашық ескі диванда былқ етіп ашылып шашылып күзетші орыс кемпірі жатыр жол сөмкесін иығына асты да аэропортқа жеткізетін жедел таксиге тапсырыс берді қарақұмның иін ортасындағы ұжымшардың ой шұқыры қарасайға бұрыннан таныс аудандық газетте екі жыл қатарынан өндірістік тәжірибеден өткенде бұл өңірді армансыз аралаған сан түрлі тақырыпта мақалалар жазған кейіпкерлерінің дені осында өзі құралпы жігіттермен әлі күнге дейін хабарласып тұрады олар қарасайды керемет қаламгер ретінде бағалайды жазғандарының аяқ қолын жерге тигізбей мақтайды әрине қарасай еттеп қысылады ауыл адамдарының кең пейілдеріне іштей риза боп артық айтылған пікірлерін үнсіз қабылдағанымен көңіл түкпіріндегі таразы кей тұстарына келіспейді ондайда назарын төмен салып жанарымен жер шұқиды иін тірескен құм белдердің талайын артқа тастап лақса автобус тақыр жердің шаңдағын бір бұрқ еткізіп ауыл сыртындағы жайдақ бекетке тоқтаған сәтте қарасай біреу етегінен ұстап қалатындай алқын жұлқын алдыңғы есіктен атып шықты біреулер қарасайды шынымен таныды ма әлде әлдекімдермен шатастырып тұрды ма әйтеуір бұлар болмас жылы қабақ секілді ишара білдіріп еді самбреро шләпісін көз алдына мемілдете киген қарасайтыры жанды елемет. өңі сұсты өткен жылы осы ауылдың жылы жұмсағына тұмсығын тығып үлкенімен де кішісімен де жылы ұшырай амандасып біреулердің білмек болған тосын сұрақтарына барынша толыққанды жауап беріп арасына өзінің де тегін таз еместігін ертең бүгін университетті қызыл дипломмен бітіргелі тұрғандығын сыналай кіргізіп әдепті жігіттің сұлтаны дейтін әдемі лебіздерге деген қарасай бүгін мүлде бөтен адам тірі адаммен тілдескісі жоқ тіпті былтыр іргетасы қаланған орталық клуб шатырының ақ қаңылтырмен жабылғанына су мұнарасының екі иінінен дем алып тынымсыз жұмыс істеп тұрғанына құм ішіндегі бұйығы ауылдың жоғары жақтарға арызданып жүріп ақбұлақ бағдарламасына осы таяуда ғана қол іліктіргендеріне пысқырып қараса не дейсіз бөтен қарасайға бәрі бөтен бұрынғы қарасай шынымен бұрынғы қарасай болса қара дүрсіндеу алғашқы мақаласына кейіпкер болған әрі өзімен түйедей құрдас шағын цехтың иесі Дос досбергеннің отбасы жағдайын сұрастырып білмес пе еді келіншегінің аяғы ауыр еді аман есен босанса досын тұңғыш перзентінің дүниеге келуімен құттықтауға асықпас па еді орта мектептің әдебиет пәнінен сабақ беретін жас мұғалім алтынай солтүстік қазақстанның тумасы болғандықтан сулы нолы жерден соң мынадай құм суырған өңірге үйренісе алмай жүргенін бір екі жылға шыдаса шыдап шыдамаса келгенізімен кері қайтуға бел буғандығын бұрын соңды таныс білістігі болмаса да қарасайды қара тұтып әрі бір университеттің түлегі болған соң бар сырын армансыз атқарғандығын кім ұмытар қарасай ұмыталар ма оның үстіне алтынайдың тұла бойыңды ішіп жеп қарасы қалың үлкен көздерін аударып төңкеріп әлденеден шөлірке бындыны құрғандай кішкене емеуірін танытсаң құшағыңа құлай кеткелі тұрған елден ерекше ыстық ықыласын кім ұмытар сол жолы қарасайда да өзінше қамқорсыған өзінше шешенсінген анау айтқандай өмірлік тәжірибесі болмаса да көбіне кітаптан оқыған оқиғаларды қоюлатып біраз біраз ақыл үйреткен қайда сол үріп ауызға салғандай алтынай сұлу қазір қарасайдың мына түрінен адам шошығандай егеудей жұтқыншағы арлы берлі дамылсыз жүгіреді қырым етсіз қу жағы жыбыр жыбыр аптап ыстық тынысын тарылтты шөлден қаталап түкірігін әзер жұтты қайда барады манадан бері осы сұрақтың түбі бір алдан шығарын сезсе де соншалық мән бермеген айтқандай қайда барады сәлден соң кеш батып қараңғы түседі амалсыз кері бұрылды су тартқыш мұнараның көлеңкесі әзірге адам қарадан аманды. ды шаңқай түс жейдесінің тамақ түймесін ағытып самбриросын шешіп шаң аралас тымырсық ауаны әзер жұтты жарықтықтың суы мұншалық мұздай болар ма сылдыр сумен тағы да қарын қампайтты әлгі әзірдегі көзсіз өшпенділіктің алқымға тірелген қызыл шоғы осыдан соң сәл босаңситін шығар деп еді аптап ыстық өлі денедей қыбырсыз жатқан ауылды қолдан келсе өртеп жібергісі келді оған несіне қиналады мына шеткері қоныстанған қам кірпіш үйдің қамыс қорасына бір тал сіріңкені тастап жіберсең бітті жалаңдаған өрт одан әрі ешкімнен көмек сұрамайды ұйтқып бала жөнеледі бірақ қарасай одан ұшпаққа шыға қоя ма далбасалаған тірлік әншейін дәл осы ауыл кешегі күні қарасайдың тасқа басылған шалдыр шатпағына нысана болған осы ауыл мінекей мұның мына дүниедегі ең қымбат адамын мазақ қылғандай жоқ жерден басына орамал салып зорлық зомбылықтың көкесін көрсетсе де дәл осы тұста түк білмегендей шақырайған күн астында тымырайып сұлық жатыр өртеп жіберер ме еді деп тісін қайрат. бұл неткен сорақылық ақжарқын секілді сұлуларды құрбандыққа шала берсе сонда сонда деймін ау бұл ауылдың ақ қараны ажыратуға қауқары жететін ақсақал қарасақалдары қайда қараған әлде оларға да бір ме артынан алқынып жұлқынып жоқтаушылар іздеушілер келіп жатса көрерміз ондай ондай кімнің басында болмаған алда жалда ісінасырға шапса біздің баладан бір кемшілік кетті кешірім етіңдер болмағандай тың тырыс қала бере бұл қарасайдың әділдікке жүгінген сыртқы тұлға бітімі ғой ал ішкі әлемінің қан жылап қан құсып жатқандығын кім түсінер бұған келгенде қарасай тіпті жалғыз еді ақжарқынның кіреуке жанарына қалай қараудың да жөн жосығын түсінбеді ішіне мүжіліп ақжарқынның әлі пәктігінен айырылмаған құлын мүсінін әлгі аузы сасық жаман трактористің арақ пен темекіден босамайтын ұртын томпайтып түннің бір уағында бір нәрселерді міңгірлеп добалдай қолымен сипалауы мүмкін ау дегенді ешбір ақылға сыйғыза алмады сыйғыз алмағаны былай тұрсын соны ойласа осы тұрған жерде жынданып кете жаздайды көзінің алды қарауытып ақжарқын келін боп түскен үйдің қай тұста екенін сұрап біліп әлгі басбұзар жаман трактористі алғымнан алып буындыра салғысы келеді Айхай өз қолымен буындырып жанын жаһанамға жөнелтсе оның құны ақжарқын екеуінің айлы түн астында сүйісіп тілдері жеткенше біріне бірі тілегін жалдап мұна дүниенің бары мен жоғын ұмытып бақыт құшағында балқыған сәттеріне татырма. ол жырды айтып түгесе ма оның бер жағында ақжарқын оқуын ойдағыдай бітірген соң осы таяуда бір міндеттен құтылғандай негізгісі қарасайды сағынып соның қасында болғысы келіп алматына жалғыз өзің қызықтай беремісің дейтін қалжыңды бергі жағымен ғана айтып салып ұрып оңтүстік астанаға жетіп келгендігін айтсаңшы қарасай құрақ ұшып қарсы алды қолынан келгенше әсем қаланы аралатты метроға мінгізді көктөбеге шықты жатақханада ақжарқынның келу құрметіне кішігірім той жасады жора жолдастармен таныстырды қыздар жағы қарасайдың ешкімге көз салмайтын ұстамдылығының түп төркінін енді түсінгендей өздерінше қайран қалысты ақжарқынның сұлулығына да көңілдері толды кешкілік той тарқар тұста бөлмелестері аяқтарын ұшынан басып аздап қызып қалғандарын сылтауратып екеуін түні бойы оңаша қалдырған сол түні екеуі де кірпіп ілген жоқты. күлді сүйісті күлді сүйісті небір шәрбат сөздердің қайдан шығып жатқандығына қайран еркек қарасай еркектігін дәлелдегісі келгенді со жолы дөрекі өркукілектікпен емес екі жақтың келісімімен дәлірек айтқанда ақжарқынның рұқсатымен топ толық анарды аймалаған алақан ышқырға да талай мәрде сапар шеккенді сен неге асығасың ақымағым мендегінің бәрі сенікі сенікі егер мүмкіндік жасасаң сенің шаңырағыңнан пәк күйімде аттайын одан кейін не істесең де өзің біл ал оны күте алмаймын шыдамаймын десең міне қасыңда жатырмын ғой деп қарасайды да сабасына түсірген жә бұл қыз біткенге тән өтірік қылымсы ғой деп оғаш қылыққа бара алмады қарасай ақжарқынды сүйіп құшып құлағына сыбырлады сол күннің кешікпегендігін тілеймін тіледі тілегенде қандай кәдімгі қызғанғаның қызыл итке жем болсының кері енді не істейді төңірек қараңғылық құшағында осы қараңғылық жүйкесін жүндей түтеді ай осы қараңғылықта жаман тракторист ақжарқынның күн тимеген абыройын сақтап тар төсекте тып тыныш ай қайдам ау қайдам күйіп жанып тұла бойы дірілдейді алқынған кеудесін басуға себеп іздегендей суық суға үздіксіз басын тығады су мұнарасынан су алуға келген тәмпіш мұрын қара бала сампрер астындағы шегір көзге тесіліп қарады сәлем қайда немене менімен бірге түнеп шығып па күскіс қолын ұсынды атың кім айдарбек жарайсың айдарбек ал ауылда не жаңалық бүгін кино бола ма әлде кино болмайды неге киномеханик жарлықасын көкем қалаға кеткен оның орнын басатын адам жоқ па бар ғой е бәсе әсемкүл жеңешем бірақ ол бүгін клубқа келе қойса неге жоспар орындау керек емес пе жоспар онсыз да орындалады ғой бізден ешкім ақша сұрамайды бәрі тегін коммунизм десеңші бәрін кейін әкеміздің айлығынан ұстайды Женешеннің қиналатын түгі жоқ екен ғой онда несіне қиналады бар жоғы бір сағат соны айтамау. ау үлкендерге кинодан да басқа қызық көп қой бала желкесін қасыды. мәселен мәселен бүгін сансызбай көкемнің туған күні барлығы сол үйге жиналады арақ шеме? Шетім болар сенің әкеңше. білмеймін олар келгенше біз ұйықтап қаламыз сен өзің жөн жосық білетін дұрыс азамат екенсің су толы темір бөшкені арбасымен колонканың астына жылжытты тойға жастардың бәрі келеме. Ендіше, енді ше мұғалімдер де еме? алтынай апайың да тойға келеді ғой міндетті түрде айдарбек алтынай апайын алып қашуға келген күйеужігітпен мұнара маңында кездесіп тұрғандай қимастықпен бе әйтеуір іркіліп барып кейінгі сұрақтарға көңілсіздеу жауап берді жақында ауылдарында дүрілдеген той болыпты ә ә сапарбек көкемнің келіншек әкелгендегі тойын айтамсыз сапарбек трактор айдайма. айдаған қазір фермада сиыр сауама жоқ сауылған сүтті қалаға тасиды келіншегін көрдің бе көрем ғой әдемі дейді ауылға дәргер жетіспейтін еді әжем сапарбек көкемді ылғи мақтайды әне келіншек алсаң сондай келіншек ал дейді дұрыс ақ сапарбекпен бүгін тойда кездесің, десеңші тәмпіш қара екі доңғалақты арбаны әрең итеріп артына бұрылмастан ырғатылып бара жатты кештің ортан белінен ауа бейтан сүйдің ауызғы бөлмесіне кірді де іркілместен ілгері осты. ауылдағы тойдың көпке белгілі көрінісі осындай той иесінің жақын жуық ағайындары ел сыйлайтын қартаң кісілер бірнен бірі қалмай жаттанды тілектерін жосылтады дайын тамақтан ауыз тисе тиіп тимесе осыған ризашылықтарын білдіріп жастарға бөгет болмайық дегендей сыпырылып сыртқа беттейді жастардың осы сәтті асыға күткендері қашшан үлкендерін сыйлайтын құрметтейтіндер сірә осылар яқ болар не деген шыдамдылық не деген көрегендік қанша жерден өңештері жыбырласа да той сәнін келтіретін ашы суды дастарханға жолатпаған енді еркіндік еркіндіктің әсері сондай біраз уақытты онсызда бекерге өткіздік ау дейтіндердің дені самапалдан сілтеңкіреп те үлгергенге ұқсайды аш өзекке түскен удың жері белгілі алдымен буынды сосын миға шабады біреуді біреу байқамайтын тойдың қызған шағы бұл ауыл еденге қалыңдатып көрпеше төсейді де жалп етіп жерге отыра келеді дастарханды да көлдетіп еденге жаяды қолтығымда құс жастық аяғыңды қалай созып қалай жантаямын десең де өзің біл жұрттың алды бір мызғып алған ау көпшілігі ұйқылы ояу кейбірі жанындағы әйелін тап жаңа көргендей тіпті танымай қалғандай іріндеген көзін ашып жұмып бір түрлі таңданыспен қайта үңіле кім бар кім жоқты түгендейтіндер шамалы тамада тамағы қарлыққанша айқайлап әлдекімдердің аты жөндерін атап тост берудің ишарасын жасайды сосын демін жұтып біраз күтеді тым тырыс әрекідік әр жер әр жерден тұншығып естілетін кеш әуіндер. тірі адам суырылып алға шықпаған соң тамада айызын қандырып ұртын толтырып бір боқтайды қарасайға да керегі осы дастархан жиегіне тізе бүккені болмаса айналасындағы апың гүпің тірліктен титтей ләззат ала алмады асықпай мына жігіт қайдан келген дейтін қауіп қатердің жоқтығын толықтай сезінген соң терең дем алып жан жағына жітілене көз тікті супер күйеуі әдемі келіншегін елге көрсетіп бір мақтанып қалу үшін де осы маңнан шаң беріп қалуға тиіс қой сонда олар отыр әлде әлден жаман үйретпейін әйелді бастан әке шешесінің шайын құйып берсе де соның өзін олжа көріп әдейі үйге қалдырып кетті ме жо жоқ олай болуы мүмкін емес қарасай сенімді түрде ұшатын бүркіттей қанатын қомдайды іздегенге сұраған мынадай тойдың үстінен түсірген тағдырына риза сірә жол болар қайдасың жарқын сонша жерден итім шығып жауға атылатын жол барыстай жападан жалғыз түн қатып жүрген тірлігімді түсін сен маған керексің менің мұнан былайғы өмірімнің мән мағынасы саған байланысты тек саған жә жә бүгін дәл бүгін менің бұйымтайыма салғаннан келсе кетпейтініңді ішім сезеді не үшін артыңнан алқынып жетіп келгенімді де сезіп тұрсың жүр ер соңынан маңдайға жазғанын көрерміз айтқандай бұл өтініштің қажеті бола қояр ма дәл осы жерге адал махаббат екеумізге ортақ емес пе ендеше оны өтпейтін тауардай неге саудаға саламыз неге қақпақылдаймыз соңғы кездесудегі жүрегің үзілерде айтқан сертіңнің бәрі есімде мен сендікпін мен сендікпін дейтін ыстық ықыласқа толы зарлыққан үнің менің құлағымда сол күйі сайрап тұр оны ұмыта алмаймын ұмытқым да келмейді кеудемнен болар болмас қарсылықпен кері итергім келеді ә менің болып бояуым сіңген қарасай қинама тағдырым осылай жазылса не шара көнемін дағы бәріне ал сен маған қарайлама артыңа бұрылма кіршіксіз махаббатымыздың куәсіндей болған сол түндерді жылай жылай есіме алып сенің бақытты болуыңа тілекші боп қала берейін осы жұртта Бұл секілді үйреншікті жарапазанды тыңдауға құлағым бітеу тас керең кәне көзіме бір көрінші жарқын мына бір естенген тымырсық ауадан тұншығып қалатындай қалдаймын ас үй жақтағы есік қайырлысына жасырынған ақжарқын әлдебір түйсікпен қарасайдың осында екендігін баяғыда ақ біліп бәрін көзбен бақылап тұрған ды күйеуіне де арақты үсті үстіне үстемеледі о сорлының әбден есі шықты арадағы кішігірім түсінбестік түйткілі осымен шешілгендей екі көзі алақтап жарқынның ұсынғанын ұсынғандай қағып салып добалдай аузын құлақ түбіне тақап әлденелерді түсініксіз тілде ұзақ ұзақ міңгірлейді артынша біреу әдейі істегендей арзан қол араққа шашалды да демін әзер алып екі қол екі аяғын төрт жаққа жайып жіберіп тас еденге сұлап түсті қарасай жазға салым университетті қызыл дипломмен тәмамдады республикалық радиоға тілші боп орналасты аэропорт жақтағы бір орыстың үйін жалға алды ақжарқын аман есен тұңғышын босанған қазір екіншісіне аяғы ауыр бәрі ойдағыдай қашанғы қазақ зиялыларына тән өмір дағы баяғы біріне жетіп біріне жетпесе де отбасының құстың ұясындай ауызбірлікке түсіністікке негізделген тірлігін айтсаңшы қарасай өзімен өзі оңаша қалғанда шекесі торсықтай тәй тай басқан бейкүнә сәбидің бойынан анау көзі кіртиіп қалғып мүлгіп аузына жүз грамм тисе трапа ясатын тракторист жігітпен бір ұқсастықты көріп қалмас пе екем деп ішінен күмәнданады зәресі ұшады бірақ онысын ақжарқынға сездірген емес сездірмейді де екінші бала өзінікі ғой одан кейінгілері де өзінікі болмақ қазақша контентті қолдап арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық